Бәріне сәлем, достар! Сіздермен бірге Мейірбек. Бүгінгі видеомызда өте керемет видео болады. Дәл қазірден бастап лайктарыңды аямай баса беріңдер. Көріп тұрғандарыңдай, менің алдымда өте керемет мебель. Яғни мұнымен айтқым келіп тұрғаны, бүгінгі видео бізде мебель модына обзор жасайтын боламыз. Бұл кәдімгідей, достар, моб емес, кәдімгідей блок сияқты болатын болады. Үстін басасын, отыра бересің дегендей сияқты. Көріп тұрғандарындай, алдымда микрофон. Ал мен видеомды бастаймын. Давайте, лайктарыңды басыңдар, арнаға жазылыңдар, жазылмаған болсаңыздар. Ал мен видеомды бастай берейін. Так, мынаны қараңдар, осындай өте керемет не бар, короче, мебель мод, яғни Пипс мебель деп аталады. Короче, в общем, бұл мебель модтың аты Пипс бір нәрсе сондай. Короче, в общем, модтың сілтемесі осы видеоның астында. Саған ұнайды деген ойдамын, иә. Тартып алып, жүктеп алып, ойнай берсең болады, иә. Мынаны қара, достар, осындай керемет стол, иә. Бір басасың, отырасың. Мына микрофонды қосасың, өшіресің, осындай сияқты ғой. Короче, мына столдарын көрдіңдер ма? В общем, солай. Міне, мынаны қараң, осындай үй салып қойған болатын дайындап. Білмеймін, бүгінгі видеоға қазірше бір өте жақсы бір үй салып, сосын соны не қылатын шығармыз. Мынау көріп отырғандарыңдай, бір блокты емес, кәдімгідей, қалай айтсам болады, в общем, көріп тұрғандарыңдай, осы зат. Короче, білмеймін, аты не екен. И мынандай, көрдіңдер ма? Көрдіңдер ма? Тура есікті, есікке керек зат. Короче, ё-моё, көбісінің атын білмейді екенмін, иә, ауылсың ғой. Короче, так, мына ішке кіретін болсақ, мынаны қараң, достар, осындай бір кондер болады ғой, салқындап тұрған. Көрмейсіздер ма мынаның? Еба, потолок мынау енді. Мынаны қара, кроватьты қара, мәссаған, мынау тарелкада тұр ғой ауқат деген. Ноутбукты қарашы, ема, базар жоқ, ашуға болады ғой еще. Еба, мынау просто потолок мод қой мынау. Иә, достар, давайте, лайктарыңды баса беріңдер. О, міне, мынаны бүйтіп басатын болсақ, свет жанады, өшіретін болсақ, өшеді. Короче, бұл түнде де жұмыс істейді. Қазір көрсетемін времяны. Қазір ночьқа қоятын боламыз. Чё за болсайшы, неғып істемей тұр? А, бәсе. Так, полночь өткіземіз. Қазір түн болады далада. Так, оған дейін мен түн болғанша мынаған отырайық. О, чё-то пинковать болып жатыр мен. В общем, пинг болып жатыр менде, иә. Мынаны қараң, осындай өшіріп жағуға болады ноутбукты, иә. Өйстіп қараңғы болып кеткен кезде мынаны басып қоямыз, жағылады свет. Просто керемет қой мынау, достар. Дейлиндердің моды ғой мынау, тура Айшуақ пен Дейлиннің моды ғой, мебель моды ғой сондай, иә. Тура компьютердегідей ғой мынау деген, иә. Мынаны қарашы, достар, осы ұнайды маған, осы дерзкий ғой просто, достар. Так, мыналарды алып тастай сал, иә. Давай, міне, в общем, осындай керемет мод. Так, бұл әшейін бір екі заты ғой бұл. Так, қазір көрсетейін. Короче, достар, мына жақта, міне, осындай заттар бар. Короче, осыншама мебель, ойлап қараңызшы, достар. Мынау духовка, духовка сияқты істейді, холодильник, в общем, бәрі керемет жұмыс жасайды бұл жерде. Тостер еще, ё-моё, мына жерде компьютерлер бар, не керек. И так, мынау не? А, PlayStation 1 екен ол. Так, PlayStation 5 бар ғой бұл жерде. Ты чё, достар, мынау деген қазір нағыз ютубердің инвентарын көрсетемін мен сендерге. Так, былай, былай, короче. Так, давай, осыларды алып алдық па? Бүйтіп, бүйтіп. Так, мынаны алып таста. И былай. Және мынаны былай қоямыз. Міне, қара, достар, осындай керемет компьютер қосылады. Иә. Так, енді мына жаққа микрофон қойып қойса болады. Так, енді бізге жаңағы несі керек болады? Блок питания, блок питания. Так, міне, блок питаниялар. Аламыз оны да. Так, қояйық. Блок питанияны қосып қоясың осылай, короче. Мынаны қара, достар, сәйкес келіп қойған. Иә, осындай керемет қылып жасаса болады. Қазір камераны қоямыз мына жаққа. Мынау камера дейтін жездуха түсіретін камера ғой. Міне, мынаны қара, достар, керемет емес па просто, иә? И мынаны қара, достар, мына жақта деген холодильник, міне, и печка бар мына жақта. Так, печка и столдың үстіне мынаны қойып қойсақ болады, міне. Сосын тағы стол қойып, в общем, қазір, так, тостер, ну, кәдімгідей тостер ғой. Так, бәрін алып тастаймыз енді. Маған керекті зат бұл жақта, короче, піспеген ет, иә. В общем, мынаны бүйтіп қоямыз, міне, бір басамыз, сонда жасыл болып жанған кезде ол піседі, жұмыс жасайды. Қара, өте керемет, иә. Мына жаққа дейтін, в общем, тоже сондай бір нәрселер, иә. Мынау холодильник, короче, бүйтіп ашасың да, в общем, давай, ашыл. Ой, блин, достар, мынандай гриль пісіп шығады өйстіп, міне, қара. Ема, просто дерзкий, өйстіп жей беруге болады. Жегенін көрдіңіздер ме? Ну, кәдімгідей жеді. В общем, достар, осындай бір мод жазып алып, қалғанын өздерің көре берсеңдер болады. Короче, мен де білмеймін, какой-то баг, какой-то бір лагать, сондай бір нәрсе болып жатыр, қатып телефон деген, короче, быт шыты болып, в общем, ары қарай менюға кірмей қалды. Өздерің көре бересіңдер, модтың сілтемесі осы видеоның астында. Давайте, мен осымен видеомды аяқтайын. Сіздермен болған мен, Мейірбек. Келесі кездескенше сау болыңыздар.